Көкшетауда жылу құбыры жарылып, үш адам қаза тапты. Қайғылы оқиға көп қабатты үйлердің бірінде болған. Облыстық полиция департаментінің ақпарынша пәтерде батарея жарылып, нәтижесінде үй ішінде болған үш тұрғын қатты будан тұншығып тіл тартпай кеткен. Тәртіп сақшылары аталған дерекке қатысты тергеп-тексеру жұмыстарын бастады. Тексеру барысында полиция қызметкерлерді 50-56 және 59 жастағы үш әйелдің денесін тауып алды. Үй иесі мен 12 құрбысы. Бұл факт сотқа дейінгі тергеп тексерілуден бірыңғай тізіліміне енгізілді. Медициналық куәлендіру қорытындысына сәйкес әйелдердің өлімінің себебі күйіктен болған шок. Сот медициналық сараптама тағайындалды.